Хабарымызды жалғастырамыз. Еліміздің абыройын асқақтатқан Экспо 2017 халықаралық көрмесінде таныстырылған жобалар көп ұзамай жүзеге асырылады. Үкімет отырысында энергетика министрі Қанат Бозымбаев пен білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев қандай технологиялар қолданысқа енгізілетін айтып берді. Қазіргі таңда 115 жоба іріктеп алынған. Оның 112-сін әкімдіктер, қалған 13-ін компаниялар жүзеге асырмақ. Электр энергетикасы саласында Экспода ұсынылған 63 технология енгізілмек. Айта кетерлігі, кей өңірлер бұл іске кіріспе кеткен. Мәселен, Қарағанды және солтүстік Қазақстан облыстарының әкімдіктері смарт орындық жобасын іске қосты. Ал Қостанай облысының Лисаковск қаласы күн аккумуляторының қызығын көріп, электр энергиясы үшін төлемақыны жылына 1 миллион теңге көлемінде үнемдеп отыр. Озық технологияларды енгізуден білім саласы да қалыс қалмады. Экспода ұсынылған жобалар аясында Петропавлда бірегей IT технологиялар орталығы орналасқан оқушылар сарайын салу жоспарланып отыр. Сондай-ақ басқа да өңірлердегі оқушылар сарайларында балалар технопаркын ашу көзделген. Нәтижесін көріп отырғанымызда жаман емес, бірақ дегенменде онымен жұмысымызды шектеп қалуға болмайды. Өйткені баяндамадан көргеніміздей, жұмыс барлық облыстарда бірыңғай емес. Бір облыстарда озық көп іскер атқарылған, кейбір облыстарда мүлдем жұмыс жоқ. Сондықтан облыстардың Астана, Алматы және Шымкент қалаларының әкімдеріне ұлттық басқарушы холдингтер мен компанияларға озық технологияларды енгізу бойынша жұмысты барынша белсенді жүргізуді тапсырамын.